сәлеметсіздер ме қазақша контентті қолдап төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар түні бойы көзілмей компанияның есебін жасаған жадыра таң ата құжаттарының арасында көзілініп кетіпті таң атты деп белгі бергендей шырылдай жөнелген оятқыштың үнінен шошып оянған қыз аузынан аққан суын сүрте айналасында шашылып жатқан құжаттарды жинай бастады ұйқысы дұрыс болмағаннан басы солқылдап ауырып тұрса да орнынан әрең тұрып жуынатын бөлмеге кіріп мұздай суға бетін жуды айнадағы бейнесіне қарап е жадыра анаң дұрыс айтады қартайып отыра бермей біреудің етегінен ұстау керек әйтпесе ертең жасым отызға келгенде мені кім алады деп тістей сөйледі де өз сөзінен шошынғандай өз бейнесіне қайта қарап бетін тағы жуа бастады биыл жиырманың сегізіне келген қыз туыстары мен таныстарының қашан тұрмысқа шығасын дегенінен шаршап соңғы уақытта ауылына баруды сиреткен тіпті аса қатты жағдай болмаса да ешкімге хабарласа қоймайды қалада белді бірік бөлімнің компания басшысының қызметін атқаратын жас қызға сөз салушылар көп болғанмен жанына жақын жүрегін орналар біреуі кездеспеді өмірінде өліп өшіп ешкімді сүйіп те көрмеген қыз кейде өзіне осы мен өмір бойы ешкімді сүймей қу тіземді құшақтап өтпесем игі еді деп ашуы келетін сөз салған бірнеше жігітпен сөйлесіп әңгімелері етектен төмен жағдайға жете берген соң қатынасты үзе салатын ұйқысы қанбаса да құжаттарын түгендей жұмысына асыққан жатыра пәтерінен жүгіріп шықты бір құжатын арқалай әрең жұмысына жеткен қыз компанияға кіре бере аяғы шалынып барлық құжатын шашып алды жұмысқа кешігіп келе жатқанында ендігі бұл қырсыққа әбден ашуы келген жадыра дірілдеп әрең өзін басып құжаттарын жинай бастады көмектесіп жіберейін деген таныс дауысқа селт етті қараса компанияға жақындаған ауысып келген сату бөлімінің басшысы мұқан екен ой мұқан нартайұлы кешірерсіз аяғым шалынып барлығын шашып алдым жиналысқа кешік бара жатыр едім деп ақтала құжаттарын жинай бастады екеуі тез тез құжаттарды жинай бастады дәлізде өтіп бара жатқан басқа қызметкерлер де көмектесіп тез жиналған құжаттарын көтере кабинетіне келген жатыра араласып кеткен папкаларды реттей бастады жиналыста құжаттарды уақытылы дайындап алдына қоймаған үшін директордан ұрыс естіп жатыр еді мұхан орыннан тұрып кешірерсіз бірақ бұл менің кінәм еді жаңа кіреберісте байқамай қолындағы құжаттарын шашып алдым менің кесірімнен барлық папкаларын басынан бастап реттеуге тура келді сондықтан ескертуді маған берсеңіз деп жадыраны қорғап қалды не болғанын түсінбей қалған қыз жігітке қарап қалды үндеме дегенде белгі берген мұхан директордан ескерту естіді жиналыс аяқтала өзін құтқарушы джентльмен жігітке алғысын жаудырған жатыраны мұхан айыбын жуу үшін кешкі асқа бірге баруын сұрады жігіттің ұсынысына келісім берген қыздың алғаш рет жүрегі дір ете қалды сондықтан кештің батуын асыға күткен қыз жұмыс күні аяқтала барып өзін ретке келтірмек болған еді дегенмен кабинетінен шыға бергенде директор тағы шақырып жұмысты үйіп төгіп берді екі күндік шаршауы бір жағы мұқанмен кездесуі бар болған соң бұл тапсырмадан бас тартқысы жасаудан басқа мүмкіндік қалдырмаған директоры жадыраға таңертең дейін бітіріп келуді тапсырды тамағына тіреліп тұрған өксігін әрең басқан жадыра мұңайып кабинетіне келді шаршауын сәл басу үшін кофеге тапсырыс беріп компьютерін қайта қоса бастады уәдеңді ұмытып қалмаған шығарсың деп есіктен сығалап қарап тұрған мұқанды көріп жоқ ұмытпадым бірақ бара алмаймын деп тұрмын тыныштық па бастық тағы да үйіп тапсырма берді соңғы үш жылдың анализін жасауым керек кешегі есебімде біраз қателік кетіпті ертең инвесторлармен кездесуі бар екенін ұмытып кетіппін деп ашуын жасырғысы келіп пернетақтаны тықылдата бастады өкінішті жарайды ештеңе етпейді мұндай үлкен компанияның ішінде жалғыз қорқарсың жаныңда болайын бәрібір бұл қалада ешқандай танысым жоқ пәтерімде зергемін. сізге көмектесейін менің де мұндай есептерден хабарым бар ғой деп не дегенмен жанына орындықты ала отырды екеуі бірге түнгі бірге дейін құжаттарды реттеп есепті аяқтап компаниядан түнделетіп шықты екі күндік шаршауынан аяғынан әрең басып келе жатқан жадыра кез келген жерде ұйықтағысы келіп тұрғанмен жігіттің алдында өзін барын ұстап келеді жадыраның пәтеріне дейін таксимен жеткен екеуі кішігірім көшемен жалғыз келе жатыр мұқанның қалжыңына күліп келе жатқан жадыра бір сәтте жігіттің өзінің қолынан қысып ұстағанына таңғала қараған еді бірден ерінен сүйіп алды ұйқысырап әрең келе жатқан жадыра түсінбей көзі шарасынан шыға жөнелді дегенмен тәтті сүйіс қызға да ұнағандай еш қарсылық таныта қоймады осы түннен бастап мұхан мен жадыраның қарым қатынасы жақындай түсті екеуі жұмыстан шыға бірге қызықты уақыттарын өткізетін бірақ жігіттің өткені өмірі туралы аса сұрай қоймаған қыз өзінің алда не күтіп тұрғанынан хабарсыз еді басқа қаладан жұмыс бабымен ауысып келген мұқан жадыраның әбден басын айналдырып алғандай алғашқы күннен ақ еркіне тез көнген қызға күн санап түрлі тосын сыйлармен баурап алды уақыт өте сүйгенінің бір түрлі қылықтарын байқаса да ештеңеге мән бермеуге тырысатын жадыра мұқанға риясыз сенетін жұмысқа тағы айдың соңындағы есептермен бас қатып отырған қыз сүйгенінің кабинетіне қарап қояды директорға жасаған есебін тексертіп үйіне қайтуға жинала бастаған қыз сүйгенінің кабинетіне қарай барды бір нәрсеге ашулы болған мұқан телефонмен ұрсып жатыр Ту, қойшы деймін саған мен бір ерігіп жүргендей басқа қалады. балаларға қарап үйде отыр дедім емес пе қайта қайта төркініңе шаба бермей мама папама қара деп айғайлап телефонды тастай салған еді естігендерін түсінбей қарап тұрған жадыраны байқап өтірік жымия салды жаным кіммен сөйлестің сонша ашулысың ғой деді сүйгенін құшақтап бетінен сүйіп кезекті өтірігін еш шіміркпей айтқан мұқан жадыраны оңай алдап алды екеуінің қарым қатынасы күн санап жақындасып соңғы кезде жадыра той туралы да айта бастады ондай кезде әңгімені басқа жаққа аударып жіберуге тырысатын еді мұқан сезім мен махаббатқа мас болған қосқашық уақыт өте келе қатты жақындай түсті тіпті сүйгеніне риясыз сенген жадыра мұханның бар қалауына көніп жүріп қыздық өмірімінде қош айтысып қала берді тәні мен жаны ақ төсекте табысқан қосқашық көп өтпей ақ бірге тұра бастады соңғы кезде жиі қашан үйленеміз деп қыз сұраса да әңгімеден қаша бастайтын жігіт өзінің ең үлкен шындығын бір күні мойындады жадыра мен үйленгенмін отбасым бар балаларым бар дейді Мұхан. не дейсің үйленгенмін дегені несі Мұхан, бұл қалжың шығар кешірші жаным сені шексіз сүйемін сондықтан саған о баста шындықты айта алмадым сенен айырылып қалудан қорықтым Мұхан есің дұрыс па айрылып қалудан қорқыттым деген несі сонда ертең контракт уақыты біткенде сен өз қалаңа қайтасың ал мен ше ал ондағы әйелің мен бәрін реттеймін тек маған сенші. Сен, сен жоқ тоқташы қалай сенемін саған оңбаған екенсің деп көз жасына ерік берген жатыра еңіреп жылады пәтерді жан жаққа шашып қанша ұрыс шығарса да болған істі ешкім артқа қайтар алмайды өкініш өзегін өртеп тоқтамай жылаған жадыраны мұқан таңға дейін жұбатып шықты енді не істерін білмей басы әбден қатқан қыз жігітті өзінен қанша итерсе де артынан қалмаған мұқан жадыраны жылы сөздермен ертіп алатын бірнеше күн екеуі бөлек жүргенмен жүрегіндегі сезіміне қарсы шыға жадыра мұқанды бұл жолы тағы да кешірді шындықтың беті ашылған соң өз қаласына еркін барып келген мұқан енді жадырамен ашық сөйлесе бастады бастапқы кезде көңілдес болуға қарсылығын танытатын жатыра, бірақ сезіміне еш қарсы тұра алмады өз туыстары қашан тұрмысқа шығасың деп сұрағанда жиырылып қалатын қыз мұқанмен жиі бастады бір күні шыдамы біттіп. болды тоқтат бұл ұрысымыздан ештеңе шықпайды мен көп ойландым өткенде өз қалама да босқа барып қайтқан жоқпын егер келіссең бүгін барып мешітке барып некемізді қиямыз сенің ата анаңның алдынан да өтемін тек заңды некеге тұрмаймыз мен бірінші әйелімді балаларым ішінде тастай алмаймын ғой бірақ оған бұл қатынас туралы айтамын екеуіңмен де бірге тұрамын деп шарт кескен еді мұқан бұл сөздерді естіген жадыра қорыта алмай қалды көзіне келіп қалған жасын әрең тоқтатып дірілдей сонда мен сенің тоқалың боламын ба үнсіздік неге үнсізсің айтсаңшы мен сенің тоқалың боламын ба жадыра қойшы болды бәрін анық түсініп тұрсың ғой уайымдама бар жағдайыңды жасаймын ең бастысы жаныңда болсам болды емес пе деп құшақтап маңдайынан сүйді екеуі үнсіз келісімге келгенде құшақтасып терең күрсінді қол ұстасып сол күні ақ мешітке барып некелерін қиған соң жадыраның ата анасының алдынан өтуге барды таныстықтан соң анасы мұқанның ата анасын шақырғанымен түрлі сылтауларын айтып кейінге қалдырған екеуі ауылдан қайтқанша асықты өзара келісімдері бойынша қалаға келе жақсы өмір сүріп бастаған екеуі ешкімді елемеуге тырысқан еді бірақ бұл шындық қашанғы бәрінен жасыруға болар еді алыс туыстары арқылы мұханның бұл әрекетінен хабардар болған туыстары мұқанды өз қаласына қайта қайта шақырып ортаға ала бастады бастапқы кезде талай ұрыс айғай шу болғанымен өз айтқанынан қайтпаған мұқан жатыраны да келіншегі санияны да тастамаймын деп айтып тұрып алды бәрінен де келіншегі санияға бұл жағдайлар өте қатты ауыр тиді сүйгенім деп сеніп мектеп бітіре ерте тұрмысқа шығып қатарынан үш баласын туып берген еді оқуда оқымай қарт ата енесіне қарап отырғанда мына сеніп отқан сымақ еркек сымағы өмірлік серігі де сенген жарының сатқындығын көтере алмай ауырып қатты сырқаттанып жатып қалды жылай жылай әлі қалмаса да өз сөздерімен сендірген мұқан санияны да соңында көндірді жадыраның таңдаған жарының әйелі бала шағасы барын білген ата анасы да қызын ұрып соғып айтқанынан қайтарғысы келгенімен ол да мұқанға шексіз сеніп айтқанынан қайтпай қалаға қашып кетті көп өтпей аяғы ауырланған жадыра ана болар сәтін ерекше сезіммен күтті сондай күндердің бірінде жұмыстағы контракт уақыты аяқталып өз қаласына ауысатын уақыты болған мұқан нағыз екі оттың ортасында қалды қаласына барып саниямен бақытты өмірін кешейін десе аяғы ауыр жадыраны да тастап кетуге еш қимады бастықтарымен келісіп жұмысын осында түбегелі ауыстырмақ болған еді оған қарт анасы науқастанып жиі шақыра берген соң амалсыз өзінің қаласына қайтуға тура келді Бастапқа кезде екі ортата жүріп екі келіншегінің де көңілін табуға тырысқан мұқан уақыт өте келуін өте қатты сиретіп кетті ал ай күні жетіп өмірге торсықтай ұла келген жадыра перзентханадан ешқандай гүлсіз сауық сайрансыз шүйке басы бір өзі болып жалғыз өзі шықты түнде сөйлескенінде ғана келем деген мұқан телефонын сөндірулі еді пәтеріне келе тұншыға жылап баласын төсегіне жатқызған жадыра қолы дірілдей мұқанға тағы да хабарласа бастады ұзақ қоңыраудан кейін барып телефон тұтқа салынды алло алло мұқан қайдасың жұмыста бүгін келем деген едің ғой бара алмадым ренжімеші осы сенбі барамын білесің ғой жұмысты қазір есеп өткізетін кезең түні бойы жұмыс жасадым әлі ұйықтаған жоқпын шаршап жүрмін деп кезекті сылтауын айтқан мұқан жадыраны тағы да алдады басын жарға ұрып қанша жыласа да бұл жадыраның өзінің таңдауы еді өзгенің бағындағы гүл ашқан қыздың тағдыры еді бұл гүлдің енді тағы қанша уақыт жұпар шашып гүлдерін ешкімде дөп басып айта алмайды сезімге ерік беріп сүйгеніне риясыз сенген қыз өзі байқамай тоқал атты жаман атқа ие болды оны өзгерту тек өз қолында болса да әлі де сол сүйгеніне сенуін доғармаған ақымақ қыз қанша түнін оны күтумен өткізуде қыз тағдыры нәзік те қиын оның таңдауы болашағының іргесі десек жар таңдауда қателескен талай қызымыз өзге бақта гүл ашуға әлі де құмартып жүргені мұң айтады. расында әр гүлдің өз бағы өз бағбаны болғанына не жетсін ата бабаларымыз қыз баланың тәрбиесіне баса мән берген бүкіл бір қауым мен бүтін бір ұлыстың арнамысы намысы қыздың жауапкершілігінде деп білген себебі қыз бала ертең жат елдің инабатты келіні болашақта сол жердің абыройлы анасы болуға тиіс осы орайда бұрынғы мен бүгінгінің үңіле отырып ауқымды кең тараған нәзік жандыларымыз жайлы осындай ғибратты әңгімелерді тыңдап отырсаңыздар біздің қазақ қонақ дейді қыз бала бірақ оны қорғаштайды қыз ғана ел қорғайтын ердің құны жүз қара шаңырақтың шаттығы тек қыз ғана демекші қазақ қызына еш нәрсе көрсетпей барлық дүниелерден тыйып тастады деген ойдан әсте аулақ болу керек бабаларымыз қыздың қадірін қашанда биік қойған дастархан басында қыз баланы төрге отырғызып бар тәтті мен алдына тосқан алайда мәпелеп еркелетіп отырса да жат жұртығы екенін жастайынан түсіндіріп әдепсіз әдеттерден ғана тыйған қыз баланың тәрбиесінде еркелікпен қатар қатаңдық та қажет екенін ескерген себебі отбасының ғана емес елдің ел жұрттың ұлттың ұлт болып қалыптасуына әсер ететін тұлға ана екені даусыз ана қай қоғамның болмасын күре тамыры бүгінгі бойжеткен болашақ ана дейтін болсақ ұлтымыздың тағдыры солардың қолында өмірге келетін ұрпақты ана қалай тәрбиелесе солай қалыптастыратыны белгілі ұлың ялтпасын, қызың қызартпасын деген тілектің ұлысы бар дана халқымызда сан қилы замандарды бастан өтеріп тәуелсіздігімізге қол жеткізу жолында қазақ аналарының еңбегі өлшеусіз ғой қазақта жүзім жүзімге қарап қараяды деген сөз бар демек арсыздыққа бой алдырған қыз баласы көбейсе түзу жолда жүрген құрбылары да соған еліктеп әп сәтте адам айтса сенгісіз бейнеде құбылуы мүмкін жаман айтпай жақсы жоқ демекші қысқа етекті киім киіп шылым шегіп жүрген қара көздердің болашағынан қандай үміт болады ұлы сөзде ұят жоқ қағынған отбасы құрмай жатып ортақ көрпе жамылған жеткіншектердің саны артып келеді қазақы болмысымызға жат қылықтарға әдет қылудан ұялу былай тұрсын мақтан көретін қорқынышты кезеңде күн кешудеміз сондықтан біздің аламдаушылықпен көтеріп отырған осындай ғибратты әңгімелеріміз көп болсын десеңіздер қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық